Костанайдағы номер 60 балабақшаның бір бөлігі апатты жағдайда тұр. Арнайы жатын бөлмелері болмағандықтан балалар әдістемелік кабинетте спорт залда орналастырылған. Ата-аналар осылай деп шағымданды. Ал балабақша меңгерушісі ғимарат ескі екен мойындағанымен құлап кететіндей жағдайда емес дейді. Тараптарды тыңдап қайтқан Мағауия Қалиевтің репортажы. Бұл балабақша 45 жыл бұрын салынған, содан бері күрделі жөндеу көрмепті. Іші жылы жайлы дегенімен сыртқы түрінен күрделі жөндеуді қажет ететіндігі көрініп тұр. Темір жабдықтары даттанып, ескі ағаш терезелерінің сыры кетіп, қабырғасының сылағы түсе бастаған. Бізбен тілдескен ата-аналар балаларының денсаулығы үшін алаңдайтынын айтады. Өйткені орта топтағы бүлдіршіндер былтыр 2-ші қабаттағы әдістемелік бөлмеге және спорт залға көшіріліпті. Тамақ ішетін, ойнайтын, жатын орны бәрі сол бір жерде екен. Олардың жеке санузелдері жоқ, жеке жататын бөлмелері жоқ. Форточкалар да мысалға дұрыс ашылмайды. Ауа былай тазартып тұру керек қой, сол себепті бізде балалар көп неге больничныйға шығарып барады. Көп ауырады. Бізге түсіндіру бойынша балабақшаның бір жағы аварийный состояние дейді. Ол жаққа біз аша алмаймыз, ол жаққа балаларды жібере алмаймыз дейді. Балабақша меңгерушісі төменгі қабаттағы бөлмелердің бір бөлігін көрсетті. Жұтынып тұрмаса да тым жұпыны деуге келмес, жақсы деген жерлері осау деп шамаладық. Ал екінші қабатқа көтерілетін баспалдақты дәл кеше сырлап қойыпты. Сондықтан ол жағына бара алмадық. Бізді бастап жүрген балабақша меңгерушісі ғимарат ескі болғанымен апатты жағдайда емес деп сендіріп бақты. Бұл ғимарат егер бұл балалардың өміріне, денсаулығына қауіп төніп тұрса, ол міндетті түрде жабылатын еді. Бүгінгі күні бұл ғимарат жұмыс барысында жұмыс істеудеміз. Қуаттылығы 280 балаға арналған. Сол 280 бала жыл бойы бізде қатынап отырады. Жағдайлары жасалып отыр. Бұл нысанды бастан аяқ жөндеу керектігін техникалық сараптама қорытындысы да көрсетті. Көп қабатты үйлердің қыспағында қалғандықтан балабақшаға арнайы қызмет көліктерінің жетуі қиын, және төменде орналасқандықтан ағынды сулардың бәрі осы жердің кәріз желісіне құйылады. Білім басқармасындағылар ғимаратты жөндеп айналасын дұрыстау керектігін түсінеді. Тіпті жобалық сметалық құжатын дайындап мемлекеттік сараптамадан өткізіп қойыпты. На сумму 910 миллионов теңге. Бұл жоба 910 миллион теңгеге шықты. Осыншама қаржыға бюджеттік тапсырыста берілді. Ол енді облыстық мәслихат сессиясында қаралуы тиіс. Мәслихат депутаттары бұл мәселені ұзаққа созбай талқыға салды. Алайда 910 миллион теңгені тым көп көріп, жоба шығынын қысқарту керек деп шешіпті. Соған қарағанда тағы бір есептеп, қайтара тапсырыс беруге тура келетін сияқты. Мағауия Қалиев, Ермек Мұхамедияров, Қостанай, Хабар 24.